Бәріңе сәлем, сендермеден сен. Бүгін мен өзімнің керемет каникулдық выживаниямның 4-ші бөлімін жалғастыратын болам. Бірақ енді сіздер жоқта мен өзім кішкене ерінбей жан-жақты аралап шыққам. Сол кезде бір жарым стак железо таптым. Соның арқасында өзіме міне керемет броня жасап алдым. Өте керемет. Енді бүгін біз не істейміз? Так. Бүгін әзірге ойлана тұрайын, 24 земля. Мына жан-жағымызға бір нәрселер егеміз ойды. Я, әдемілік үшін бір нәрсе егіп қойық. Бұлай. Суға түсіп кеткен деймін. Қазір мынаның дәмесін кішкене азайсылайын. Есте тұра берсін. Өзіме керемет шайдар тауып алдым. Әйтсе мана бұрынғы шайдар кішкене қататын еді. Мына жерден кететкен. Әлі бар екен. О, как раз жетті. Так, енді менің үйімде не бар? Егетіндей. Пшеница бар екен. Керемет. Пшеница егейік. Және де мына көршілерімізден кішкене ұрлап алайық. Не ұрлаймыз? Так. Пшеница ұрлаймыз ба? Пшеница ұрлап алдық. Енді мына жаққа барып көрейік. Тростниктер жинал қапты. Қанша? 22 тал пшеница. Нормально болады. Өзімізге кітап жасауға керек болады. Және де мен айтпақшыдай, өзіме төсек жасап алған болатын. Қой сол жан-жақты аралап жүргенде қой тапқан болатын. Сол қойларды кішкене қырқып деген сияқты, или өлтіріп. Так. Мотыга керек. Мотыга. Егіп қойық. Міне. Мына жерді тағы да мотыгамен жасатсайық. О, болды. Енді осы пшеница алдағы уақытта өседі деген ойдамын. Енді осы серияда біз не істейміз? Осы серияда мен кішкене барып ағаш теріп келейін. Әйтсем сосын мына үйді кішкене кеңейтейік. Ал мен әзірше ағаш теріп келейін. Міне өздерін көріп атқандай мен бір стак дуб жинадым, және де кішкене азын-аулақ береза жинап қойдым. Енді мына үйімізді қазір кеңейтеміз. Уже түн батып кетті. Енді әзір кеңейте алмаймын. Кішкене таң атсын. Оған дейін тростниктер жинап алайық. Мен сіздерге айтқам, тростник құмда тез өседі деп. Нәтижесі осы. Опа. Мына жерді қажыр. Не болды мына жер? Осылай. Я, выживаниеда тростник өте қатты керек, сондықтан осы менің әдісімді пайдалансаңдар болады. Енді так, менде мына жерде мәссаған уже бір жарым стак не бар? Тростник бар екен. Надан біз сахар жасаймыз. Жоқ. Сахар жасасылайықшы. Ал мыналардан біз парақ жасаймыз. Мінекей, қағаз. Қарақты қоймыз. Міне. Алманы қоямыз. Так, мына пшеницалардан нан жасай салайық.
как раз 8-нан. Тамаққа байдым. Айтпақшы, тамақтарды өзім бір слотқа қойсылайын. Қантты алысылайық. Наны. Так, тағы нені алам? Тағы нанды аламыз. Және де болды. Маған тамақтарды қойсылайық. О, бәрі дайын. Нормально. Как положено. Так, бағана не істейін деп жатыр едім. Айтпақшы, қазір динамит жасаймыз. Иә, керемет динамит жасаймыз. Так, мынаны былай. Ой, не істеп кеттім. Қазір кешірім сұрайын, мына бір қатып отыр. Лагать етіп отыр. Так, бірінші бұлай 5-еу қойып алайық. Мына жаққа. Және де құмды қоямыз. Так, қалай қоямыз? О, динамит. 3 динамит бізде бар уже. Иә, мыналарды бұлай реттеп қоя салайық. Динамитті де қоя салайық. Әзірге ол бізге керек емес, бірақ кәдімгідей көп динамит жинап алған соң бәрін жарамыз деп. Иә, бәрі әлі алды, сондықтан қам жемеңдер. Так, не істейін деп отыр едім. Енді мен әзірше ұйықтайын, түн батып кетті. О, таң атты деп па. Иә, енді жұмысымызға кірісейік. Мына үйді кішкене дәл кеңейтейік. Ол үшін мен ең бірінші мынаның арттан қазайын күрекпен. Күрекпен қазған ұзақ болады жар, онда мен әзірше қазір паузаға қоя тұрайын. 1, 2, 3. Құрметті көрермендер, негізде мен мына жерде қазғана қазып болдым. Бір күнім өтті, енді мына жерде қазір бұлайша үйімнің үлкендігін бұлай есептелдім негізінде. Бірақ қазір мен осы серияда үй салатын болсам, онда бүкіл уақыт осы үй салумен ғана өтіп кететін болады. Сондықтан мен бұны қазір тоже паузаға қоя тұрамын, себебі мына жерде күшті ең керемет үй шығайын деп тұр. Сондықтан ендеше мен қазір үй салуға кірісейін. 1, 2, 3. Мінекей достар, өздерің көріп тұрғандай, мен үйді 2 күннің ішінде әрең бітірдім. Енді шын өмірде емес, әрине Майнкрафттағы өмірде. Мынаның ішіне кішігірім освещение қойдым, міне. Өте керемет. Мына жерге тамақ салам. Түк жоқ. Мына жерге керек емес заттарды сақ қойдым, әрине. Өзім қуанып тұрмын осында үй салғаныма. Енді әзірге біз не істейміз? Әлі ойлап тапқан жоқпын енді не істейтінімізді. Бірақ мына жерде қарасам, кейбір пшеницалар өз қапты. Орнына қайтадан егіп кетейік. Бұлай. Мінекей. Блин, не болды. Мотыга. Блин, мотыганы видео ұмытып кеттім. Жарайды, проблема емес. Тез барып алып келеміз мотыганы. Өзімізбен бірге алып жүрмесе болмай кетті ол. Мінекей. Так. Болды. Керемет. Өте керемет. Так. Енді мен не істеймін? Қазір кішігірім өзіме шахта қазамын ау деп ойлап тұрмын. Себебі мен шахта іздедім, бірде-бір нормальный шахта жоқ екен. Жарайды, шахта қазуды бастайын. Осы жерден бастайын, иә, осы жерден бастайын. Так. Әзірге иә, шахта қазған өте ұзақ секілді. Мен енді қазір осында пауза қоятын едім, бірақ енді паузалар өте көп болып кетті. Сондықтан әзірше қаза берейін.
освещение. Так, четке азыр. Бірде бір руда көріп тұрған жоқ. Даже сезіп тұрған жоқ. Айтады ғой кейбір Майнкрафттағылар руданың қай жерде екенін сезеді деген сияқты. Өтірік башым ба білмейсің ғой. Енді кейбіреулер бар шығар. Нағыз пролар. Майнкрафтты беске білетіндер. Ой. Не өпіт. Так. Мәна шахта қазған өте ұзақ. Басқа амал жоқ себебі енді басқа пещераларды көрдім. Вообще жоқ қой. Опа, желез таптым. Железо бұл нормальный. Опа! Сәтілік деп осын айт. Мәссаған, мен нағыз Майнкрафтерім ба білмеймін. Өзімді бірақ Майнкрафтермін деп сезілдім. Мен шахтан емес, шахта мен өзі тауып алды. Астында не бар екен? Жарайды. Қазір. Мына қазылар. Менің қасымда қазір інілерім отыр. Азап сөйлеп қойып. Жарайды енді мәссаған қатты қолға ашып тұрмын. Ішіне түсейін ба, түспей қойын ба. Мынаның іші просто қараңғы сияқты. Көрмеймін ме? Көрмеймін. Так, мына ведро водыйды қолданып көремін ой. Қазір. Жарайды. Амал жоқ. 1, 2, 3. Ой. Вообще жерді көрмей қалдым. Әтсем, дәл уақытында нететінімді суды жерге қоятын. Так. Жизненно толып кетті. Азар жоқ. Алтын өте керек. Алтыннан біз золотое яблоко жасай аламыз. Бірақ енді мен егер өте көп алтын жинасам, онда зачаренное золотое яблоко жасауға да болады. Сондықтан алтын өте керек. Так. Мына жер өте қызық болып тұр. Не бар екен? Алмаз болса тіпті керемет болатын еді. Мына жақта тағы да бір кішкентай не өрген, ол жаққа пока что бармай тұрайын мен. Мына железоларды алайық. Железо да бізге өте қатты керек. Рудалардың бірі. Өте қатты қуанып тұрмын, шынымды айтсам. Шахта қазғаным дұрыс болды деп ойлап тұрмын. Шахта қазғаным. Так. Так. О, золото. Тағы да золото ма? Керемет. Каз. Железо. О, болды. Өте керемет болды. Ал құрметті көрермендер, маған берілген уақыт аяқталды. Енді осы серия өте қызықты болды деп ойлаймын, себебі мен өзіме үй салып, мынандай кәдімгідей армандап жүрген дәу пещера тауып алдым енді. Сәттілікке орай. Енді келесі серияда осы пещераны міндетті түрде зерттейтін боламыз. Ал енді сіздермен болғанмен МСМ, лайк қойыңыздар, комментарий жазыңыздар, менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар.